30 жасың құтты болсын бүгінгі. 30 жасың 30 түрлі жақсылық әкелсін. Денің сау, басың аман болсын, отбасыңа тек жақсылық. Бар жақсылық тілеймін, бауырым. Осылай кең дастарханда күліп ойнап жүре берейік. Мынау бала шағаң бала шағаң көбейе берсін, құдай қаласа, көп балалы отбасы болыңдар, артынан ере берсін. Мынау болашақ балалардікі ғой негізі осы, біздің балалар бар. Елім, жерім дейтін азаматтардың бірі болсын. Біз де сондай болайық негізі, біз де жаспыз ғой әлі, 30-ға енді келіп жатырмыз. Не айтамын, бауырым? Бар жақсылық тілеймін ғой саған. Кішігірім сыйлық бар еді негізі, ағайын, кішігірім челлендж ғой, челлендж. Тойда берген шығар ма саған? Ағайындар. Муншада бар десең. Бар ма сенде? Жоқ, береміз. В общем, мынау ну мекемелерге ілетін олар болса, сен үйің кішкентай ғой, холға ма іліп қойсаң, құдай қаласа. Красавчик! Красавчик! Осыған қарап бала шағаларың құдай қаласа елім, жерім дейтін азаматтардың бірі болсын. Молодец. Бір өлең жоқ па, не? Қазақстан туралы. Челлендж ғой, құдай қаласа. Июльде дейін алмай ақ қояйын онда мен. Июльге дейін. Алып келетін шығарсың сен. Ой, болады олай да негізі. Келесі ай менікі алып келесің. Болады ғой. Құрттыңдар ғой бәрін. Өлең дейді енді тағы. Ал, бауырым, тек жақсылық деймін. Осындай жақсы күндерде жолыға берейік. Тек жақсылықта бас қосайық. Бар жақсылық тіледім саған. Мынау ақын Қалқаман Сарин ағамыздың жақсылық жайлы бір керемет өлеңі бар: «Жақсылық жасасаң, анаңа жаса, жаныңа медет сұраған, көрсетпей сол жан саған оңаша көзінің жасын бұлаған. Жақсылық жасасаң, әкеңе жаса, жасытпай сені өсірген, кемеңгер сол жан қатеңе қоса кемшілігіңді кешірген. Жақсылық жасасаң, жарыңа жаса, жанарында ойнар жалт сезім, жарыңның жанған бағынан аса жалғанда не бар, айтшы өзің? Жақсылық жасасаң, балаңа жаса, жаратқан берген сол бақыт, ұл қызың оны бағаламаса, ұрғаны құдай сорлатып. Жақсылық жасасаң, ауылыңа жаса, жәудіреп қалған жас шағың барғанда сені бауырына баса, бақытқа бөлер басқа кім? Жақсылық жасасаң, ағаңа жаса, арқа тұт асқар тауыңды, ал олар шіркін ала аламаса артынан ерген бауырды. Жақсылық жасасаң, ініңе жаса, жат бауыр болман жоқ десін, күнәра емес күніге жаса, күдерін үзіп кетпесін. Жақсылық жасасаң, қарындасыңа жаса, бөленсін шаттыққа, жүреді қанша жаныңда сірә жаралған тағдыр жат жұртқа. Жақсылық жасасаң, достыққа жаса, жауға да бермес өр кеуде, өкініп сосын өксіп балаша өтпесін өмір шерменде. Күлерсің бір күн көзіңе жасап, көңілің босап жыларсың, жақсылықты осы өзіңе жасап жүргеніңді іштей ұғарсың», – дейді ғой. Жақсы күндеріміз көп болғай, тек жақсылықта жолығайық, бауырым. Көрдіңдер ма, түсіндің ба, Нуча? Нуча, түсіндің ба Мен деймін. әдемілеп сөз айтып. Үйдегі.